Армысыз ардақты көрермен, бүгінгі күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Мен әдеттегідей сіздерге күйбең тіршілікте еленсіз болып қалған дүниелерден пайдалы тұрмысқа қажетті бұйым жасаудың жолын көрсетемін. Ендіше бүгін мен сіздерге осындай кофенің бос ыдысынан әдемі тұрмысқа қажетті үйіңізге көріп беретін ерекше бұйым жасаудың жолын көрсетпекпін. Ол үшін бізге кофенің бос ыдысы және жіп, сонымен қатар клей және осындай әдемі сәндік кішкентай гүлдер қажет болады. Ең алдымен осы бос ыдысымызға біздер клейімізді жағып аламыз. Бір бетіне жағып алайық бірінші. Енді жібімізді ораймыз. Сіздер осындай жіпті кезгелген базардан таба аласыздар. Оның бағасы да өте арзан. Және осы қарапайым жіптің көмегімен сіздер үйіңізге әсемдік сыйлайтын әдемі бұйым жасай аласыздар. Мінекей құрметті көрермен, осындай қарапайым жіп пен бос кофенің ыдысынан үйімізге көріп беретін ерекше әдемі бұйым дайын болды. Сіздер де үйіңізден қайталасаңыз болады. Және мен көрсеткен бұйымды қайталап, Instagram желісіне жүктеп, бірінші болып таңғы төменгі сызықша хабар аккаунтын белгілесеңіз, таңғы хабар бағдарламасы атынан осындай керемет сыйлықтар сіздікі болады. Пайдалы кеңесіңіз кәдеңізге жарасын.